қаламыздағы зираттардың тазалығы мен қорғалуы жайында тұрғындардан көптеген шағымдар түсуде. Жалпы Қарағандыда ритуалдық қызметтерді ұсынатын арнайы мекеме жұмыс жасайды. Зираттардың жағдайына да солар жауапты екен. Аталмыш мәселе қоғамдық кеңесте талқыға түсті. Тұрғындары марқұм болған туыстары жатқан зираттарға баратын жолдың жайын айтып шағымданады екен. Бүгінгі күні бұл мәселе өзекті екенін әкімшіліктегілер де жасырмайды. Көкте мен күзде жер еріп даланы батпақ басқан уақытта ол жаққа жету тіптен қиын. Жауаптылар аталмыш олқылықты оңалту үшін қажетті қаражатты есептеп автокөлік жолдары бөліміне жолдаған. Арнайы тексеріс жүргізілді, жолдардың жайы есепке алынып, арнайы сметалық құжат дайырланды. Жалпы 12 зиратқа апаратын жолға жөндеу жүргізуіміз керек. Ұзақтығы 8,2 километрді құрайтын жолды жаңартуға 217 миллион теңге қажет. Бүгінгі күні бюджетке сұраным жіберілді. Қарағандылықтардың наразылығын тудырған тағы бір жайт зираттардың ішінің тазаланбауы. Жалпы қаламызда ритуалды қызметтер ұсынатын арнайы мекеме бар, және көптеген зираттар сол мекемеге тиесілі. Алайда ол қызметтің басшысы Пасха мерекесін және Атана күнінің қарсаңында зираттың ішін жинайтындығын, басқа уақытта қайтыс болған жандардың туыстары жинау керек деп отыр, және көп жағдайда адамдардың өздері зираттың маңын шашып кетеді деген пікірде. Менің қарамағымда 14 зират бар, оның тек екеуі қазір жұмыс істеп тұр, қалғаны жабық. Мен сол 12 зираттың тазалығына қарауым керек. Біз Пасха мейрамы мен аталар күні қарсаңындағы тазалау жұмыстарын Октябрь ауданы әкімдігіне уақыт пен фотосын жіберіп отырдық. Техника зиратынан 42 КАМАЗ қоқыс шығарылып, 425 мың теңге қаржы шығардық. Бұл бір реттік сома, ал мен оларды әрқашан тазалап отыруым керек. Сонымен қатар қаланың шетіндегі зираттарда мал жайылатындығы, қыстың күні адамдар бейіттің ішінде мылтық атып қоян аулайтында жеткізіп жатты. Сол себепті де зираттарды қоршау керек деген пікірлер айтылды. Аян Алматұлы, Тимур Назаргалиев, Равиль Валиев, 5-ші арна.